Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз, елімізге Зимбабве мемлекетінің президенті ресми сапармен келді. Елімізде 2019 жылы міндетті екпелер қатарына жаңа вакцина енгізіледі. Бангладеште өткен кинофестивальде отандық фильмдеріміз жүлдемен оралды. Жасанды интеллекттің қандай артықшылығы бар? Осы және өзге де ақпараттар бүгін Джениуста. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 2019 жылды жатыр мойнының қатерлі ісігіне қарсы күрес жылы деп жариялаған. Қазақстан да бұл бастаманы қолдап отыр. Осы жоба аясында денсаулық сақтау министрлігі бекіткен міндетті екпелер тізімі тағы бір вакцинамен толығады. 2020 жылдан бастап екпе кестесіне 9 пен 14 жас аралығындағы қыздарға арналған жатыр мойнының қатерлі ісігінің алдын алу екпесі ата-ананың рұқсатымен салынады. Мамандардың айтуынша, елімізде аталмыш дерт соңғы уақытта жасара түскен. Республикамыздағы әрбір 5-ші әйел қатерлі ісікке шалдыққан. Егер әйелдер қауымы дер кезінде дәрігерге барып, цитологиялық тексеруден өтсе, көптеген қауіптің алдын алуға болады, дейді дәрігерлер. Өткен аптада Бурабайда жас кәсіпкерлердің Go Like Боровое атты форумы өтті. Форумның басты мақсаты жас кәсіпкерлердің тәжірибелерімен бөлісу. Кәсіптерін жаңа ғана бастап отырған жас кәсіпкерлерге мемлекеттік бағдарламалар арқылы қолдау алу жолдары және бизнесте жетістікке жетудің қыр-сырлары жайлы білікті мамандар түсіндірді. Сондай-ақ форумға Ресей, Өзбекстан және Қырғыз елінен келген қонақтар да қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталмыш форум алдағы уақытта жас кәсіпкерлердің санын арттырмақ. Форум Go Like Боровое 2019. Аталмыш форум бұл жас кәсіпкерлерге арналған. Яғни Go Like Боровое форумына тек қана қазақстандық кәсіпкерлер ғана емес, сонымен қатар шетелдік іскер адамдарға да арналған. Қарап отырсаңыздар, бұл форум алғаш рет осындай деңгейде өтіп жатқанымен, алдағы уақытта бұдан екі есе жоғары өтетініне кәміл сенемін. Жас кәсіпкерлер форумы ең алдымен семинар, тренинг және шеберлік сағаттарын өткізудің тиімді алаңына айналды. Басқосу негізінен бизнес иелерінің әлеуметін дамытуға бағытталған. Кәсіпкерлерге жергілікті атқарушы билік тарапынан қандай қолдау көрсетіліп жатқандығы түсіндірілді. Чем будет лет 50 или 100, если кто-то из вас здесь есть классические психологи, то они, может быть, с этим. Ал Өзбекстаннан арнайы келген Марат Зарканбаев форум жайлы пікірмен бөлісті. Это такие выдающиеся спикеры, как Тони Робинс. Қазақстанда осындай ауқымды жас кәсіпкерлердің форумы өтеді дегенге қуандым. Себебі мұндай форумдар жиі болмайтыны айдан анық. Форумда мен шетелдік әріптестеріммен танысып, жаңа идеяларға қанық болдым. Бір сөзбен айтқанда, көкейімде жүрген сұрақтардың жауабын осы форумнан алдым. Алдағы уақытта бұл форумның кезекті жиыны болса екен деп үміттенемін. Жиында бизнесті дамытудың қыр-сыры таныстырылды. Оны дамытудың түрлі жолдары ұсынылды. Сондай-ақ форумға сонау Мәскеуден ат терлетіп келген әйгілі жас кәсіпкер Егор Антипов Ресей мен Қазақстандағы бизнестің айырмашылығына тоқталды. Для того, чтобы бизнес был успешным, на мой взгляд, да, то есть это моя позиция. Менің білуімше, Ресеймен салыстырғанда, қазіргі таңда Қазақстанда кәсіпкерлік іс бойынша бәсекелестік төмен деңгейде. Алайда кейбір қазақстандық жас кәсіпкерлер өте шымыр қимылдауда. Күні кеше ғана келген күнімнен бастап форум қатысушылары менен сауалнама алып, білімдерін толықтыруда. Олармен пікір алмаса отырып, менің бір түйгенім ол, алдағы уақытта қазақстандық жас кәсіпкерлер әлем аренасында өз орындарын табады дегенге сенімім мол. Үш күнге созылған жас кәсіпкерлер форумы Бурабайда осылайша өз мәресіне жетті. Нақ осы жерде кәсіпкерлер түйткілді мәселелерін ортаға салып, шешу жолдарын қарастырды. Сонымен қатар кәсіпкерлер инвесторларды тарту жолдарында айқындап алды. Шараға қатысушылар алдағы уақытта мұнда жиып терген білімдерін пайдаланып, өз кәсіптерін домалатары сөзсіз. Ағымдағы жылдың қаңтар айында bestdoctor.kz медициналық ақпараттық орталығы ауру тарихы атты жаңа телевизиялық жобаны іске қосты. Бағдарламаның идеясы қазақстандық медицина имиджін қолдау болып табылады. Алайда соңғы уақытта дәрігерлер мен денсаулық сақтау саласына қатысты жағымсыз пікірлер мен шағымдардың саны арта түсуде. Бұл білікті мамандарға кері әсерін тигізіп жатыр. Өкінішке орай соңғы кезде қазіргі таңда өте қиын болып бара жатыр. Өйткені дәрігерлер өздерінің
жұмыстарын көрсете алмайды. Көбінесе бұқаралық ақпараттар, интернет, әлеуметтік желілер алу фактысын ғана көрсетіп, дәрігерлердің жұмыстарын көрсете алмайды. Сондықтан мен ойлаймын, нәтижесінде жаңа проблема пайда болып жатыр. Ол дәрігерлер өз жұмыстарын тастап, басқа жұмыстарға өзінің мамандығын ауыстыруға мәжбүр болып жатыр. Күн сайын адам өмірін сақтап, медициналық борышын орындайтын дәрігерлердің еңбектерін бағалап жатқандар некен саяқ. Дегенмен де отандық дәрігерлер адам өмірі үшін қалай күресіп жатқаны жайлы Гүлайым Мұхамедиярова өз көзімен көріп дәрігерлерге алғысын айтты. Бағдарламалар арқылы біздің дәрігерлеріміздің жұмыстарын бағалап, оларға күш-қуат беріп, жаңа істеп жатқан еңбектерінің жемісін бағалап, айтсақ қазір енді мынау алдына келген ауруларды мысалға емдеп, оларды жаңағы жақсы қылып шығарып, олардың ең бірінші мақсаттар ғой, енді соны орындап жатыр, жақсы орындап жатыр деп айтсам да болады. Біздің дәрігерлерге алғысым шексіз, көп рахмет. Бүгінгі таңда порталда шоғырландырылған дерекқордың тізімінде Қазақстанның көптеген дәрігерлері, соның ішінде Астана, Алматы, Қарағанды қалаларының үздік дәрігерлері бар. Болашақта портал еліміздің барлық аймақтарын қамтуды жоспарлап отыр. Кеше елімізге Зимбабве мемлекетінің президенті ресми сапармен келді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы дипломатиялық байланысты нығайтып, сауда қатынастарын тереңдету жөнінде бірқатар ұсыныс тілектерін білдірді. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы мен тау-кен өндірісі, көлік логистика салаларын дамыту туралы сөз қозғалды. Эмерсон Мырза өз кезегінде елімізде қонақ болу мүмкіндігіне ие болғаны үшін риза екендігін жеткізген. Айта кетейік, оңтүстік Африкада орналасқан Зимбабве республикасы экономикалық тұрғыда ең кедей елдердің бірі болса да, ең сауатты мемлекет ретінде танымал. Халқының 90% оқу мен жазуды меңгерген, сауатты дейді ресми деректер. Люксембург елінің қоғаммен жұмыс министрі Франсуа Бауштың хабарлауынша, 2020 жылдың 1 наурызынан бастап елде қоғамдық көліктер қызметі тегін болмақ. Нақтырақ айтар болсақ, енді қала тұрғындары теміржол, автобус және трамвай арқылы ақысыз қатынайтын болады. Бұл өз кезегінде жолдағы автокөлік кептелісі мәселесін шешеді деп күтілуде. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Люксембург астанасында 2016 жылы кептеліс уақыты 33 сағатқа дейін созылған. Әрине, бұл жоба жылына 40 миллион евроға жуық шығынды талап етеді. Алайда ел үкіметі бұл істің өз жемісін береріне сеніп отыр. Айта кетейік, Люксембург 600 мыңға жуық халқы бар, Еуропада ғана емес, барлық әлем бойынша ең кішкентай мемлекеттердің бірі саналады. Қаңтардың 9 мен 18 аралығында Дакка қаласында өтетін фестивальде отандық екі кинокартина жүлделі оралды. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы Адигуль Продакшнмен бірлесе түсірген «Біздің қаланың ханзадасы» туындысы Бадал Рахман атындағы үздік балалар фильмі деп танылды. Фильм режиссері Талғат Теменов «Адамдар арасындағы бөлтірік», «Қызғыш құс», «Махаббат станциясы» атты фильмдермен халық көзайымына айналған. Ал екінші жүлде «Шыңырау» фильмінде жұмыс істеген оператор Рифхат Ибрагимовқа бұйырды. Аталмыш туынды Азия фильмдері конкурсында көптеген сарапшылардың оң бағалауын алып, бірқатар фестивальдерге шақыртуды алды. Биыл Бангладеште өткізілген кинофестивальге 72 ел қатысып, 220 кинолента көрсетілген екен. Ақпанның алғашқы күндері Астанадағы ұлттық теннис орталығында Дэвис кубогіне іріктеу аясындағы кездесу өтеді. Қазақстан құрама командасы бұл жолы португалиялық теннисшілерді қабылдайды. Кездесу нәтижесі бойынша жеңімпаз 18 және 24 қараша аралығында Мадрид қаласында өтетін Дэвис кубогінің финалдық кезеңіне жолдама алады. Ел құрамасына қолдау танытамын деушілер болса, кездесулер 1 ақпан күні сағат 14:00, 2 ақпан күні 12:00 басталады. Айта кетейік, ерлер арасындағы ірі халықаралық командалық турнир 1979 жылдан бастап Халықаралық теннис федерациясының қолдауымен өтіп келеді. Кубоктың қазіргі иегері Хорватия құрамасы.
Қазіргі технологиялар заманда жасанды интеллект өмірімізге етене араласып жатыр. Енді медицинада, сот жүйелерінде, полиция және мейрамханаларда интеллектуалды компьютерлік бағдарламалар мен машиналар қызмет атқаруда. Мысалы, Қытайдың көпшілікке танымал мейрамханасында телефон қосымшасы арқылы тапсырыс беріледі. Сондай-ақ асқа тапсырысты қабылдап, өздері қызмет көрсетеді. Олар пайда болғалы бері штаттағы қызметкерлер саны 20%-ға азайған. Полиция бөлімшелерінде де барлық жүйе автоматтандырылған. Кез келген оқыс оқиға кезінде 3D карталарына ескерту белгілері келеді. Осы арқылы әп сәтте ең жақын орналасқан кезекші топқа хабар беріледі. Сонымен қатар қазір Қытайда 3000-ға жуық сот отырыстары онлайн платформада өткен. Бүгінге осы, бізбен бірге болыңыздар. Егер сіздің бөлісер хабарыңыз болса, біздің поштамызға хат жіберсеңіз болады.